Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз балықтан бешбармақ жасаймыз. Балықтарымызды осылай тазалап алатын боламыз. Ал біз сазан балығын таңдадық. Одан соң суымыз міндетті түрде жылы болуы қажет. Міне балықтарымызды жуып тазалап алдық. Енді суымызға саламыз. Суымыз міндетті түрде жылы болу керек, ыстық болмау қажет. Балықтарымызды осылай бөліктерге бөліп саламыз. Міне осылай. Енді қамырына көшеміз. Қамырына тұзды, суымызды, салқын суымызды құйып, қамыр илеп алатын боламыз. Неге дәл видеодағыдай одан соң тындыратын боламыз. Не тындырып алдық. Енді жаюға көшетін боламыз. Осылай кішкене сеуіп, оқтаудың көмегімен дәл видеодағыдай жаятын боламыз. Біз не үшін сазан балықты таңдадық? Өйткені біз отбасымызбен сазан балығын қатты жақсы көреміз. Қамырының өзіне жұмыртқаны қажет етпейді. Мінекей, одан соң осылай кесіп аламыз. Төрт бұрыштап. Міне балығымыз уже дайын болыпты. Біз көбігін алғанбыз. Міне осылай. Одан соң сүзгіштің көмегімен сүзіп алатын боламыз. Міне осылай. Одан кейін қамырларымызды қайнап тұрған сорпамызға салып аламыз. Неге дәл видеодағыдай 8-10 минут пісіретін боламыз. Неге енді сүзгіштің көмегімен сүзіп аламыз. Мінекей қалғандарында мен айтқанды сүзіп алатын боламыз. Мінекей дәл видеодағыдай. Міне салып алдық. Енді үстіне жаңағы балықтарымызды саламыз. Қоямыз. Міне осылай. Міне біздің балықтан бешбармағымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіз. Бұл және де диеталық тағам. Одан соң тұздықты мүлдем қажет етпейді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, лүпіл басыңыздар. Сіздерге ұнайды деген үміттемін. Сәттілік ас болсын.